Ақтөбедегі көп балалы аурухананың травматология бөлімінің мамандары соңғы 3 тәулікте 200-ден астам адамға көмек көрсетті. Оның 80-ге жуығы мұзға тайып, аяқ қолын сындырғандар. Дәргерлер күн райының жылуына байланысты жарақат санының да күрт өскендігі байқалады деп отыр. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Ауарайының сан құбылуы ақтөбеліктерді әбден әбігерге салды. Бірнеше күн қатарынан соққан алайдүлей боранның артынан күн күрт шылып, көшелерді көк тайғақ басқан. Сондықтан травматолог дәрігерлер реті келсе көшеге шықпаған жөн дейді. Әсіресе егде жастағы жандарға абай болу қажет. Мысалы, шек сынып келеді, шынтақ сүйектері сынып келіп жатқан адамдар бар, иық сүйектері сынады. Сосын жабық бас ми жарақатымен келіп жатыр адамдар. 15 науқас біздер ауруханаға жатқыздық. Оның ішінде 13 науқас травматология бөліміне, 2 науқас нейрохирургия бөліміне жатты. Қала тазалығына жауапты мекемелер тәулік бойы үздіксіз жұмыс істеуге көшкен. 170-ке жуық адам аяғасындағы мұзды ойып, құм сеуіп жүр. Бірінші кезекте әлеуметтік нысандардың маңы тазартылады. Наурыз айында да дәл бүгінгіде ауарай сақталады деген болжам бар. Сондықтан екі ауысымен жұмыс істеуге көшеміз. Жұмысшылары аз мердігерлік мекемелерге өзге компаниялардан қосымша мамандар тартылады. Көктайғақ елді мекеннен тыс күре жолдарда да кездеседі. Бүгін түс ауғанша облысты кесіп өтетін екі бірдей республикалық трасса жабық болды. Мансұр Исхожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.